мамандық елері адамзат бағбандары. Бас иеміз. Бүгін мұғалімдер күні. Жарты ғасырдан асты кеңестер кеңістігінде аталып өтіледі. Құтты болсын. Елімізде 500 мыңнан аса ұстаз бар. Әрбірі ерекше құрмет қошеметке лайықты. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев құттықтады бүгін. Ағартушылық қызметтері және жас буынды тәрбиелеу жолындағы тынымсыз еңбектері әрдайым жоғары бағаланады. Күрделі кезеңге қарамастан мемлекет мұғалімдерге қолдау көрсете береді. Еңбектеріңіз жансын деп жазды. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Партияшілік сайлау, белсенділер діріктеу. Нұр Отан партиясы жариялаған праймериз аяқталды. 2021-2025 жылдарға арналған сайлау алды бағдарламаны талқылады. Алматы облысына Нұр Отан партиясы төрағасының орынбасары Бауыржан Байбек келіп қайтты. Еңбегіне қарай өнбегі, бүгін мұғалімдер күні, жетісулық, озық ұстаздар мен мекемелер марапатталды. Жылыту маусымы мерзімінен ерте басталды. Бойлары жылып, үйді-үйіне береке кірген тұрғындар дән риза. Қазан берекел ай, күзгі жиын терін жүріп жатыр. Шенгелділік диқандар қызылша мен пиязды қатар жинап жатыр. Араға 72 жыл салып жаңа мектеп салынды. Кербұлақ ауданы Қосағаш ауылында 80 орындық білім ошағы есігін ашты. Жұмыспен қамтудың жол картасы сеп. Алматы облысында бірқатар әлеуметтік нысандар жаңартылып жатыр. Бірінші қазан халықаралық қарттар күні. Біріккен ұлттар ұйымының қаулысына сәйкес қазанның алғашқы 10 күндігінде қайырымдылық шаралар өтеді. Праймериз, саяси науқан, дүбірі елеңдетті көпті, бүгін бітті. Қортынсы шығарылып жатыр. Праймери ағылшын сөзі. Бастапқы алғашқы негізгі алдынала деген мағыналарды білдіреді. Ал үрдіс ақш саясаткерлерінен бастау алған. Партия ішілік таңдау, белсенділерді іріктеу. Қазақстанда алғаш өтіп тұр. Әйтсе де кей саяси сарапшылар басқа пікірде. Қазақ би болыстарының бәсекесінде де праймериз элементтері бар. Праймериз әлеуметтік лифт. Мақсаты ашық ойлы, әлеумет проблемаларын шешуге құлшынысы, бастысы қабілеті бар лидерлерді анықтау. Мәслихаттарда мәжілісте тиімді депутаттық корпус құру, белсенділерді ілгерлету, мемлекеттік органдарға қызметке ұсыну, қысқасы партиямен шын ниеттес үзеңгілес азаматтарды тізімдеу. Облыс басшысы Амандық Баталов праймериз ақпараттық жүйесі арқылы онлайн дауыс берді. Бұл еліміздің болашағы үшін маңызды саяси дода екенін атап өтті. Сондықтан әр партия мүшесі үміткерлерге қолдау көрсетіп, дауыс беруге міндетті дейді. Өңірдің партия төрағасы өзіне ұнаған әрі лайықты деген кандидатурасын таңдады. Праймеризге қатысушы үміткерлерге дауыс беру 1 қазаннан басталып, бүгін сағат 14:00-де, яғни 4 қазан тоқтатылды. Айта кетейік, Алматы облысында 315 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Оның 228-і онлайн, қалған 87-сі партия мүшелері қағаз бюллетендер арқылы өз таңдауларын жасады. Аймақта 81840 партия мүшесі бар, оның 1047-сі партияішілік сайлауға қатысты. Әр мандатқа 3 үміткерден. Дауыс беру бойынша Алматы облысы республикада көш бастады. Алдын ала мәлімет бойынша жетісулық нұротандықтардың 90%-дан астамы дауыс берген. Комиссия мүшелерінің ақпарынша өңірде дауыс беру үрдісі талапқа сәйкес жүргізілді. Онлайн, офлайн екі түрде өткізілді. Праймериздің талабын бұзу мәселелері тіркелген жоқ. Бірде екілі үміткерлердің өздерінен және шағымдар түсіп жатыр. Оларды біз мына партиялық бақылау комиссиясына жолдап, сонда қарастырудамыз. Партия мүшелерінің дауыс беруіне барлық жағдай жасалды. Сайлау учаскелерінде онлайн кабиналар қойылды. Онлайн режимдегі мобильді қосымшаны және праймериз.кз веб-порталын кеңінен түсіндіретін мамандар қызмет көрсетті. Олар дауыс беруді дұрыс іске асыруға көмектесті. Бұл партияішілік сайлауға әр жетісулық жауапкершілікпен қарады.
Мен Нұр Отан мүшесі болғандықтан, әрбір Нұр Отан мүшесінің дауыс беруі міндетті деп ойлаймын. Өзім осы жерге келіп, дауысымды лайықты адамға бердім. Бұл жерде бағдарламалардың барлығы жақсы жұмыс жасауда. Тез арада өзімнің дауысым қабылданды. Праймериз белсенді және бастамашыл азаматтар үшін әлеуметтік саты іспетті. Енді саяси додаға қатысқан үміткерлердің үздіктері еліміздің өркендеуіне өз үлесін қосатын болады. Бұл жеңіс оларды қарым қабілеттеріне қарай аудандық, қалалық, облыстық мәслихаттар және Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттығына ұсынуға жол ашады. Праймериз ойдағыдай өтті. Қорытындысы жаңа аптада ресми түрде жарияланады. Қазір ел бойынша санақ жүргізіліп жатыр. Мадина Берікқызы, Жаслан Шымкенже, Қайрат Қастырғанов, Жетісу телеарнасы арнайы апта үшін. Праймериз өткізу бастамасы елбасынікі. Бас партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев 21 тамызда саяси кеңесте көтергентін. Праймериз қарсаңында үндеуде жариялаған мәлім. Онда партия билікке жаңа адамдарды, өзісінің нағыз мамандарын, беделді көшбасшыларды еліміздің тағдырына жаны ашитын тиімді шешімдер қабылдап, сындарлы ұсыныстар енгізуге қабілетті адамдарды жылжытулары тиіс деп жазған еді. Праймериздің діттегені жаңа жағдайда жаңа Қазақстан құру. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевты қызу қолдады мұны. Жолдауда Қазақстан жаңа әлемде лайықты орнын алуға тиіс деп атап өткені белгілі. Ал ол үшін экономика мен қоғамның қай саласында да креативті идеялар жаңа бастамаларға жет. Соңғысы Бауыржан Байбектің тұжырымы. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары праймериз алды кезеңде аймаққа келіп қайтты. Бірнеше нысанда болды, бірнеше жүздесу өткізді. Өңірге келген бас партия өкілінің алғашқы бағыты Қапшағай қаласы болды. Қуатты қалада қазіргі таңда жүзеге асып жатқан инновациялық жобалар көп. Бірі Гренланд, Алатау жылыжай кешені. Мегаполис Алматы мен облыс тұрғындарын қияр қызанақ сияқты бақша өнімдермен қамтамасыз етіп отырған кәсіпорын. Мұнымен қоса 240 адам нәпақасын осыннан табады. Өндірістің жалпы жобалық құны 45 миллиард теңге. Қаржылай қолдауды Қазагро қаржы акционерлік қоғамы көрсетіп келеді. Мұнан соң партия жетекшісі жұмысшылармен тілдесті. Өнім ауқымы мен экспорттық әлеуетін арттыру жоспарларымен бөлісті. Я по работе хотел спросить, как вы сколько зарабатываете? По работе мне 130, в среднем выходит. 130 это на руки, как вы считаете? Это на руки, я подключится, у меня хорошая квалификация. Вы давно работаете, да. С момента основания? Ну, не с основания, но второй сезон я уже работала. А до этого где работали? Я работала на базах отдыха в Северном побережье, сколько лет. До этого была преподаватель. Ұстаз мәртебесі ұлт мұраты. Қоғамның барлық мүшесіне айқын бағдар беретін мұраты бейік мұғалімнің қадыр қасиетін арттыру өзекті. Талдықорғанға келгенде Бауыржан Байбек осыны баса айтты. Жетісулық оқытушылар қауымымен кездесті, алғашқы әңгіме мұғалім мәртебесі жайлы болды. Қай қатар, қай бағытта алмасаң да бас көтеріп жүретіндердің негізі педагог. Бүгінгі жас ертеңгі болашақты да жасайтын бағдар беретін де солар. Сондықтан олардың әлеуетін жақсарту партия назарында. Ваше настроение, ваше самочувствие, условия вашего труда. Мы хотим, чтобы действительно, вот Елбасы всегда говорит, учитель, у него ключи от будущего нашей страны. Если представители учителей от партии Нұр Отан будут в каждом маслихате, мажилисе, они будут решать вопросы, поддерживать, потому что они знают эту профессию. Как воспитывать детей, что для этого нужно сделать. И мы по линии партии это очень поддерживаем. Отандық білім саласын жаңа санатқа көтеруде барын салып жатқан аймақтардың бірі Алматы облысы. Жетістіктері мемлекет қолдауының жергілікті билік ұтымды ұйымдастыра білуінің айғағы. 3 жылда сала бюджеті 2 есеге өсіпті. 2018-де бұл қаржы 163 миллиард теңге болса, қазір 320 миллиард теңге. Үш ауысымды мектептер санын азайтуға қазір ерекше көңіл бөлініп жатыр. Биыл 58 білім нысанына күрделі жөндеу жүргізілуде. 42-сі мектеп. Алдағы 4 жылда 38 жаңа мектеп салынады. Қашықтан оқыту кезінде компьютер техникасымен қамту біраз қиындық тудырған еді. Қазір біртіндеп шешімін тауып келеді. Компьютерлік техникамен қамтамасыз ету бойынша Алматы облысында бүгінгі күні 13843 республикалық бюджет арқылы компьютерлік техникалар келді. 8000-нан астам жергілікті бюджет арқылы компьютерлар келді. Біз келген компьютерларды сол кестеге сәйкес аудандарға бөлініс арқылы жіберіп жатырмыз.
Компьютер техникасымен қамту бір қол жетімді, интернет оқуға да, оқытуға да аса қажет. Кездесуде жетсулық мұғалімдер Бауыржан Байбекке осы мәселені айтып өтті. Жаңа оқу форматында әсіресе саяжай, шалғай ауылдарда осы қиындық көрініс беріп отыр. Алайда бұл уақытша. Қазір облыста жылдам желіге қосу жұмыстары жасалып жатыр. Бұл бағыттағы шаруаларды аймақ басшысы Амандық Баталов таныстырды. Компьютерлермен, планшеттермен параллельно решаем и доступность интернета. Но время обозначено октябрь, первой половине октября. Все должны мы закончить. Там не может быть, чтобы дети бегали куда-то, вот как, помните, было горы, такое, снова, куда-то да. Залазили на крышу или на бугор. Куда-то. К сожалению, есть. Да, вопрос, это да. Есть сожаление, но сразу моментально решить невозможно, но мы все делаем для того, чтобы решить. Бауыржан Байбек қалашықтағы жаңа жатақананы да көрді. 288 орындық 13 қабатты жаңансын студенттерге бергеніне таңданысын жасырмады. Ширек ғасыр қаңырап тұрып, кейін кәдеге жаратқан әкімге ризашылығын білдірді. Ал студенттер үйінің тұрғындарына осындай жағдай барда алаңсыз оқу қажеттігін айтып кетті. Қамшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, арнайы апта үшін. Дәл осы сапарында Нұр Отанның 2021-2025 жылдарға арналған сайлауалды бағдарламасы талқыланды. Жұмыс сапары соңында Бауыржан Байбек Талдықорғанда үлкен кездесу өткізді. Үлкен мақсат міндеттерді талқылады. Арқауы елбасы ұсынған сенім диалог болашаққа нық қадам атты партия жұмысын қайта жаңғырту бағдарламасы. Аясында Алматы облысында атқарылмақ істер сараланды. Аймақ басшысы Амандық Баталовтың ақпары тыңдалды. Атамекеннің атшаптырма алаңына енген Бауыржан Қыдырғалиұлы көргенді кісілігін көрсетті. Алдымен өңір ақсақалдарынан аман саулық сұрасты, көпшілікке ізет білдірді. Онан соң облыс бойынша Нұр Отан партиясы сайлауалды бағдарламасының жобасымен танысты. Екімың жыл кібісе жылы, кілтипаны көп, бастысы коронавирус. Әлем әл ауқатын тұралатты, айылын әлі де жияр емес. Десе де мемлекетіміз мұғым, ел экономикасын шатқаяқтатпай, алға сүйреп, өңірлерді дамытып отыр. Ілкімдістер арқасында Алматы облысында да оң серпін сақталды. Жеткен жетістіктермен атқарлар ауқымды жұмыстарды бас партия төрағасының бірінші орынбасарына өңір басшысы баяндады. 8 айдың қорытындысы бойынша өнеркәсіпте өсім 4.8%. Ауыл шаруашылығында 1.4, құрылыста 7.7 пайызды құрады. 617 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. 348.6 миллиард теңге инвестиция тартылды. 48 мың жұмыс орны жылдың аяғына дейін құрылады. Бұл жетістік бүгінгінің еншісі. Алдағы 5 жылға арынды жоба бар. Ол Нұр Отан партиясының сайлау алды бағдарламасы. Облыс экономикасының қарқынды дамуы мен өмір сүру үшін қолайлы аумақ қайналуын қамтамасыз етуге бағытталған. Нақты 7 басым бағытпен іске асырылмақ. Бірінші, экономикалық тұрақты аймақ. Екінші, өмір сүруге қолайлы аймақ. Үшінші, әлеуметтік бағдарланған аймақ. Төртінші, жастарға арналған аймақ. 5-ші тарихымен мәдениеті бай аймақ. 6-ші ашық және есеп беретін жергілікті органдар. 7-ші қауіпсіз аймақ. Әр бағыттың басымдығы айқын. Тұрақты өңір экономикасына лайық. Оны сақтауда серпінді 35 инвестициялық жоба іске аспақ. Қаржы көлемі 1.3 триллион теңге болмақ. Қатарында трансұлттық компаниялар қатысатын Жетсу Қой, Tyson Foods, Жетсу Вольфрамсында жобалар бар. Іске асса 134 мың жаңа жұмыс орны құрылмақ. Аграрлы аймағымыз үшін ауыл шаруашылығында да ауқымды жұмыстар атқарылады. Ең басты дақылдар алқабын ұлғайту жалғасады. Қант қызылшасының егістігі 20 мың гектарға, жүгері 90 мың гектарға жеткізіледі. Бақтардың алаңы 28 мың гектарға өседі. Ирригациялық жүйелерді қайта жаңғырту есебінен қосымша 138 мың гектар суармалы жер қалпына келтіреді. 2021-2025 жылдарға арналған сайлауалды бағдарлама бар саланы қамтиды. Іргелістің асырылуына 3 триллион теңге қарастырылған. Облыстағы оңыстер мен саяси аламанның бет алысын байқаған Бауыржан Байбек сайлау маңызына тоқталды. Қатысушыларға праймериздің парқын айтты. Әлемдік тәжірибені үлгетіп, өзін өзгерткен партия адамдардың да өмірін өзгерте алады. Сондықтан өңірде бөлінген 3 триллион теңге тиімді жұмсалуы тиіс деді. Нұр Отан партиясы нақты істердің партиясы болғандықтан, мына әрбір көрсетілген мына жерде цифра ол нақты саналған.
Енді біз билеуші партия ретінде бос уәделерді бере алмаймыз, бермейміз де. Елбасы әрқашанды үнемі соны айтып отырады. Бас партия төрағасының бірінші орынбасарымен болған жылы жүздесу сараптама зерделеу түрінде өтті. Қатысушылар сайлауалды бағдарламаны талдап, праймеризге қатысты сауалдарын қойды. Орайы келгенде Байбек Мырзаға ұсыныстарын да жеткізді. Депутаттардың қай деңгейде болмасын, қай жерден сайланған депутаттар сол өз сайланған жерінің экономикасына, мәдениетіне, дамуына, басқасына бәріне жауапты деген бір бір пункт бір жерде тұрса, заңнамалық тұрғыдан бола ма, жоқ, болмаса сенаттың, мәжілістің, жаңағы облыстық мәслихаттың өзінің ішкі регламенттері бар. Ішкі регламенттері бар, соған ендіріп па, сондай бірдеңе жасап қойсақ, менше болса сол сайланатын депутаттар да ертең мен мынау пункт бойынша халықтың алдында есептімін деп мәселені қоюға да, келіп отчет беріп тұрғанына да кішкене дұрыс болар ма деген ойым бар. Сіз өте дұрыс айтасыз, ішкі регламенттерді біз дұрыстап жатырмыз. Ең бастысы, бірақ мен ойлаймын, партия тарапынан мына жақ шері, мына бағдарламаны көп адамдар мүмкін әлі түсінбей жатыр. Өмір болғандықтан әртүрлі мәселе болады ғой. Одан қосымша ақша түсіп жатса, әрине қосымша одан да көп жақсауға болады. Бірақ мынау ең минималды түрде беретін уәде. Оны енді партия қолға алады. Мәжіліс облыстық аудандық мәслихаттарда нақты бір саланың мықты мамандары, білімді, білікті, халқым жерім деген азаматтар отырған абзал. Мемлекет басшысы Тоқаев айтқандай, еститін үкімет қана үлкен істерге бастайды, ал оларды халық қолдауы керек. Халықпен біріксе ғана елде реформа жасалады, жаңа деңгейге шығады. Бас партияның басты мақсаты да осы. Әлемді өзгерткің келсе, алдымен өзіңді өзгерт деп сөзін түйіндеген Байбек Мырза өңірдің тынымсыз тірлігіне серпін, сайлауға сәттілік тілеп қоштасты. Жазира Исаева, Жасұлан Шымкенже, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Жаяу келіп көлікпен қайтты. Ақсулы Ғасылқай Мұханыпты айтам. Ғани Мұратбаев атындағы орта мектептің математика пәнінің мұғалімі 2020 жылдың үздік мұғалімі атанды. Амандық Баталыптың қолынан судай жаңа сүлік қара автомашина кілтін алды. Бұйыртып игілікке мінгей. Өзге де озық ұстаздар, мектептер, мекемелер басшылары марапатталды. Әкім ақжарма тілектер айтты, жомарт жүлделер таратты. Құтты болсын. Педагог мәртебесін көтеру президент пәрмені 2019 жылы арнайы заң қабылданды. Жолдауының талабы да сол. Дәрежелерін көтеру, жағдайларын жақсарту. Бұл істе Алматы облысы өнеге тұтарлық. Қатардағы мұғалімге көлік мінгізіп жатқан облыстар жоқтың қасы. Жалпы салаға қолдау зор. Бюджеті 2 жыл бұрын 163,8 миллиард теңге еді. Биыл 321 миллиард теңгеге жуықтады. Өсімде өзге өңірлердікінен айрықша. Қарымды қайтарымын күтеді билік. Білімді ұрпақ мемлекет кемелдігіне, тәуелсіздік баяндылығына кепіл. Салтанатты жиында әкім құттықтады, жақсы тілектер тіледі. Жаңа ізденістерге қанаттандырды. Тоғы тірі білім сапасын көтеруге саяды. Жас ұрпақты оқытудан асқан асылда бағалы кәсіп жоқ. Ұстаздың ұлылығы жайлы ұлы ойшыл Цицерон осылай деп кетіпті. Расымен ұстаз ұлы тұлға. Алдында кім болса да басиет, құрметпен тік тұрады. Салтанат сарайындағы дөңгелек үстелге шақырылғанның әрбірі өз ісінің шебері, білім беру саласының кәсіби мамандары. Сондықтан олар өңір басшысы бас айтқан білім беру ісінің әр мәселесін жете түсініп, жетістігіне қоса қуанады. 2020 жылға білім саласын қаржыландыруға 321 миллиард теңге қаржы бөлінді. Облыс бойынша бюджеттің көлемі 760 миллиард теңге, соның көрдіңіз бе? Қаншамасы оқу саласына бөлініп отыр. Өткен жылмен салыстырғанда 119 миллиард теңгеге өсті. Биылғы оқу оңайға соқпай тұр. Онлайн соңғы қоңырау, онлайн алғашқы қоңырау. Бейтаныс бұл ұғымдар өмірімізге енді. Бәрі пандемияға байланысты. Оқыту қашықтан оқуға көшті. Қиындау дегенмен білім сапасына кедергісі жоқ. Қайта оқушылар мен ұстаздардың білімге деген құрметін еселей түсті. Ана жерде жалғастыра береміз, е? Дұрыс отырамыз. Кеттік.
Алматы облысы әлеуметтік әл-ауқат қарқынды экономикасымен республикадағы озық өңір сапында. Өзге облыс тұрғындары қызға да қызғана да қарайды. Көшіп келіп жатқаны қанша. Сәйкесінше 3 ауысымда мектеп көп. Қазір саны 48, былтыр 34 еді. 33-ін салып бастағанбыз. Демографиялық өсімнен үлгер алмай жатырмыз, дейді өңір басшысы. Жыл сайын 50 мыңдай жаңа нәресте өмірге келеді. Это же здорово. Целый город рождается у нас в Алматинской области. Жағдай төмен болса, бала туа ма? Или болашаққа сенбесе? Алматы облысының тоже ерекшелігі. Сюда все хотят приехать, здесь жить. Понимаете? И у нас внутренняя миграция очень большая. Особенно вокруг Алматы. Вокруг Алматы. Вот. Поэтому жыл сайын 44-45 не бала бірінші сыныпқа бар. И оқушылардың саны жыл сайын 20 мыңдай. Неге өсіп отырады? Келел жиында білім саласының біраз жетістігі айтылды. Санап көрейік. Соңғы 3 жылда 19 жаңа мектеп, биыл 2 жатақхана пайдалануға берілді. Тағы 2 жатақхананың құрылысы жүріп жатыр. Облыс мектептеріндегі 347 әжетхана заман талабына сай жөндеуден өтті. Әр жоба мемлекет қолдауы жұмыспен қамтудың жол картасымен іске асырылуда. Бір облысқа бір одноразово, вот, бір жағдайда 305 миллиард теңге дополнительно қосымша беру деген ондай жағдай болған жоқ. Мен неше жыл осы салада жұмыс істеп жүрім, бұндай болған жоқ. Соның арқасында біз қаншама бәрін бірігіп айтқанда 48 мың жаңа жұмыс орнын ашып жатырмыз. Оның 24 мыңы не? Постоянные рабочие места. Оқушыларды мектепке тасымалдауда биыл 71 жаңа автобус сатып алынды. Жергілікті бюджеттен Талдықорғанда оқушылар қоғамдық көлікте тегін жүру үшін 777 миллион теңге бөлінді. Компьютер, ноутбук, планшет, роутер сатып алуға 13 миллиард теңге қарастырылды. Білім саласында қолдаудан мұғалімдер де сырт қалған жоқ. Дипломмен ауылға бағдарламасымен ауылдық жердегі 4921 маманға көтерме жәрдемақы, 2371-не тұрғын үй сатып алу несиесі берілді. Педагог мәртебесін көтеруде ұстаздарға бар жағдай жасалуда. Деңгейлік курстан өтіп, кәсіби біліктілігін тестілеу арқылы өткен біздің 29 мыңнан астам мұғалімге де қосымша түрлі деңгейдегі төлемақылар төленіп жатыр. Жалпы біздің облысымыздың жаңағы 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап осы үстемақы 25% үстемақы төленіп жатыр. Оның көлемі 58 миллиардтан асады. Осындай зор мүмкіндіктер жемісі. Облыс педагогтары республикалық халықаралық байқауларда үздіктер сапынан көрініп жүр. Биыл өңірдің 4 бірдей ұстазы жүлдегер атанды. Бірі Индира Болатқызы, нөмір 24-ші, IT-лицейде қазақ тілі мен әдебиет пәнінен сабақ береді. Жуырда өткен республикалық үздік педагог 2020 байқауында жеңімпаз атанды. Қомақты қаржы сертификаты мен арнайы төсбелгіні Амандық Ғаббасұлы өзі табыстады. Төл мерекеміздің қарсаңында облысымыздың әкімі Амандық Ғаббасұлы мерекеміздің ұлылығын ұлықтап, шынында да Мағжан атамыздың айтып кеткен өсиетін Алталаштың баласының бас қосылса, төрдегі орын ұстаздыкі дейді. Сол сөзді шынайы сезіндік. Салтанатты шарада облыстағы білім саласының дамуына қосқан зор үлесі және жас ұрпақты сапалы білім, саналы тәрбие берудегі табыстар үшін 4 ұстаз облыс әкімінің құрмет грамотасымен, 1 мұғалім алғыс хатымен марапатталды. 4 педагог білім және ғылым министрлігінің Ыбырай Алтынсарин төсбелгісін кеудесіне тақты. Ұстаз деген ұлы есімді ардақты абыройлы алып жүруді өзімнің міндетім деп санаймын. Себебі ұстазды мамандықты бала күнімнен сүйіп қалап осы мамандықтың жолын қуаладым. Шәкірттерім үшін ұлағатты ұстаз болғым келеді. Ал ұжымым үшін көшбасшы болғым келеді. Және осындай сәтті пайдалана отырып, өзіме сабақ берген, дәріс берген ұстаздарымды әлі күнге дейін басым деп құрметтеймін. Сый құрметке ие болғандар қатарында 2 мұғалім Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісіне ие болды. 3 ұстаз облыстық үздік педагог атағын жеңіп алды. Қарасай ауданы Алмалыбақ ауылындағы орта мектеп гимназиясы үздік ауыл мектебі. Алакөл ауданы Үшарал нөмір 1-ші орта мектептің мұғалімі Ахметова Айгүл үздік сынып жетекшісі. Ал Жамбыл атындағы Ұзынағаш кәсіптік колледжі үздік кәсіптік білім беру ұйымы номинациясының жеңімпаз атанды. Бұл әрине үлкен табан тірескен еңбектің, нәтижелі еңбектің арқасына келіп отыр. 3 жылдың көлемінде осы
колледжінің материалын техникалық басы ұстаздар қауымын бейік дәрежеге көтеріп, осында неге жеткіздік, нәтижеге жеткіздік. Ал ұстаздар ұлағатын сарапқа салатын облысымыздың жылдың үздік мұғалімі номинациясының жеңімпазы Асыл Қайырбекұлы болды. Ақсу ауданы Ғани Мұратбаев атындағы орта мектептің математика пәнінің мұғалімі. 8 жылдан бері ұстаздық жолында жүрген жас педагогқа облыс әкімі автокөлік кілтін табыстады. Жылдың үздік мұғалім байқауын жеңіп алған үшін өте қуаныштымын. Себебі 175 жыл толып жатқан Абай атамыз қазаққа сөзің өткің келсе не бай бол, не білімді бол, не батыр бол дейді. Мен бүгін ойлаймын. Бұл атақ мені оқушыларға, менің айтқан ақылымды, сөзімді өтімдету үшін бұл бір себеп деп ойлаймын. Ұстаз қоғам айнасы, қолында құдіретті күш бар. Оқушы өмірде жақсы ұстазға кездессе, сол бақыт. Оның қоғамға келер пайдасы да зор дейді ардагер ұстаздар. Сондықтан да ұстазды ұлықтап мәртебесін көтерсек, келешегіміз де кемел болары анық. Жазира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Кербұлақ ауданына қарасты Қосағаш ауылы тұрғындары апта бойы бір-біріне құтты болсын айтып жүрді. Ауылдарында араға 72 жыл салып, жаңа мектеп ашылды. Кеңес кезінде салынған ескі мектеп әбден тозып, ұстаздардың да оқушылардың да еңсесін түсіріп тұратын. Жаңа мектеп баршасына жаңа серпіліс сыйлаған. Оқытамыз, оқимыз, қайткенде білім сапасын көтереміз деп құлшынып жүр. Қуаныштарын облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли бөлісіп қайтты. Қаңырап тұрған бұл нысанның іргетасы сонау 1948 жылы қаланған. Содан бері 70 жылға жуық ауыл балаларының білім алатын ордасы болды. Әбден ескіріп тозығы жеткен соң 2017 жылы ғимарат апаттық деп танылды. Соған қарамастан күні бүгінге дейін оқушылар осында оқып жүрді. Баласын сабаққа жіберген соң үйдегі ата-анада алдындағы ұстазда алаңдайтын қазір басқаша. Тіпті соңғы 10 жылда ана мектептің іште кіру мүмкін емес болған, қатты қорқынышты болдық. Балаларымыз сабаққа кетіп, қайтып келгенде кәдімгідей қорқып отыратынбыз, алаңдап отыратынбыз. Міне бүгін көптен күткен қуанышымыз орындалып, тәуба шүкір дейміз Аллаға. Я, бұрынғы уайым қиындық енді артта қалды. Қосағаштық бүлдіршіндер жаңа жылы заманауи ғимаратта білім алады. Мектеп 80 орынға лайықталған, екі ауысыммен 98 бала оқып жатыр. Компьютер, ноутбук, тегін вайфай желісіне тартылған. 8 оқу кабинеті жұмыс істейді. Спорт зал, асхана, стадион қарастырылған. Қысқасы, оқуға қажеттінің бәрі бар. Бала да, тұрғын да риза. Қуаныштарымен облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли бөлісті. Барлықтарыңызды шын жүректен осындай керемет зәулім мектептерінің ашылуымен құттықтаймын. 23 мектеп облыста құрылыс жұмыстары жасалып жатыр. Бұл білім саласына деген, біздің болашағымызға, жастарымызға деген үлкен көңіл бөлінің нәтижесі. Балаларымызға, оқушыларымызға күш-жігер тілеп, болашақта жақсы маман боп қалыптасуыңызға тілектеспін. Тағы да шын жүректен осы мектептердің ашылуымен құттықтаймын. Жаңа ғимаратты салуға өңір қазынасынан 700 миллион теңге жұмсалды. Құрылысы бір жылдың ішінде аяқталып, алғашқы 90-да ел игілігіне беріліп отыр. Мектеп қазір пандемия жағдайына байланысты штаттық режимде жұмыс жасауда. Балалар күнделікті келіп оқиды, тиісінше талап бойынша істен кіргеннен санитайзер, залалсыздандыру құрылғылары орнатылған. Айта кететін болсақ, мектептеріміздің бәрінде санпиннің талабына байланысты барлығымен түнелдермен, антисептиктермен, бактериялық ламбалармен қамтамасыз етілген. 33 мектебімізде шағын жинақталған мектептерде штаттық режимде сабақ өтіп жатыр. 19 мектебімізде кезекші сыныптар орындастырылып, соларда кезекші сыныптарымыз 19 мектепте оқып жатыр. Дәл осы күні Қоғалы ауылында жаңа балалар ойын алаңы мен шағын стадион пайдалануға берілді. Қос нысан жұмыспен қамтудың жол картасымен іске асып отыр. Ауылдағы жас футболшылардың талайғы арманы жасыл алаң теңбілдеп болатын. Енді міне жап жаңа стадионға келіп жаттығып жатыр. Стадион заманауи, биік тормен қоршалып, ішінде волейбол, баскетбол, шағын футбол, жүгіру жолы талапқа сай жасақталған. Нысан аумағы 800 шаршы метр. Арманымызда болатын енді. Үлкен ареналар сияқты біздің де стадион болса екен деп, осы жаңа стадионда жаңа жетістіктерге жетеміз деген үміттеміз. Былтырғы жылға қарағанда міне бүгін жанкүйерлерге арналған трибуна салынды, жас спортшыларға арналған беговая дорожка,
баскетбольная площадка. Ауыл балаларының да қуанышы еселенді. Орталық саябақ ауласында ойын алаңы пайдалануға берілді. Жаңа нысан жарықтандырылған, өрнектастар төселген, асыр салып ойын қуған балақайларға арналып, әткеншектер, сырғанақтар орнатылған. Қауіпсіздік жайы да назардан тыс қалмапты. Өте қуаныштымыз, парк болып жатыр, жаңартылып жатыр ауылымыз. Ауылдың бәрін көшесіне асфальт салып жатыр. Мынандай керемет нәрсе балашағамызға, балашағамыз бәрі ойнап, күліп осы жерде жүгіріп жүреді. Үлкен рахмет әкімімізге. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, арнайы апташын. Не нәрсенің де қайыры бар, жаңа оқу жылы онлайн үрдісте басталды. Шәкірттердің дені үйде-үйінде білім алып жатыр. Есесіне ел бойынша білім саласы ғимараттарында жөндеу, күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Пандемия кесірінен кеш басталғаны мәлім. Басым бөлігі жаңғыртылуына жұмыспен қамтудың жол картасы сеп. Жаңадан салынып жатқан нысандар да бар. Облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли аптада Әле мен Талғар аудандағыларын аралап қайтты. Рустам Әлиұлы алдымен Жетіген ауылындағы нөмірі 11-ші орта мектепке ат басын бұрды. Жүріп жатқан күрделі жөндеу жұмыстарымен танысты. 1440 шәкірті бар іргелі білім шаңырағы 900 орынға шақталған. Бүгінде оқушылар түгел қашықтықтан оқып жатыр. Ал қабырғасы қаланғалы жарты ғасырға жуықтаған нысан тұңғыш рет күрделі жөндеу көріп отыр. Материалдық базада толықтай жаңғырады. Құрылыс құны 590 миллион теңге. Сәуір айында іске кіріскен құрылысшы компания кестеден кешеуіл деген жоқ. Облыс әкімінің орынбасары жұмыс қарқынын бәсеңдетпеуді, әрі құрылыс сапасына баса мән беруді тапсырды. Келісім шартта қарашаның 20-сы аяқтауға тиіс шаруаны мердігерлер мерзімінен бір ай бұрын соңына жеткіземіз деп отыр. Бұл күнге 80% күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, яғни бітті, қалған жұмыстарды осы қазан айының ала қаласа бірінші жартысында мектепті толықтай бітіріп өткізіп беру бүгін күнде жоспарда бар. Столдары бар, орындықтары бар, столовый материал базасы толығымен ауысады, жаңарылады. Және біз партамыз, орындықтарымыз бәрін алып отырмыз, тақтамызды алып отырмыз. Енді қазірше енді жалюзиіміз жаңарады, стендтарымыз бәрі келіп жатыр. Шетінен бәрін қазір ұшып бүгін. Поставкалар материалы базамыз бүгілдістен жанарайын деп тұр. 1977 жылы қабырғасы қаланған Төңкөріс ауылындағы нөмірі 23-ші орта мектепке де күрделі жөндеу жұмыстары қажет еді. Биыл сәуірде қолға алынды. Оған облыс қоржынынан 230 миллион теңге қаржы бөлінген. Міне бүгін құрылыс толықтай аяқталды. Нысан кісі танымастай өзгерді. 640 орынға шақталған білім шаңырағында 985 оқушы бар. Бүгінде 1 мен 4-ші сыныптардағы 155 бала аралық сақтап кезекші сыныптарда білім алып жатыр. Жанында 50 бүлдіршінге арналған шағын орталық тағы бар. Бір айта кетерлігі 50% оқушы көрші ауылдардан тасымалмен оқиды. Оған арнайы 2 автобус бөлінген. Қазіргі таңда толық мектеп толығымен жұмысқа дайын. Түгіл қабылданып алдық. Оның сыртында 25 миллионға материалдық техникалық базасы жабдықталды. Оның ішінде шкафтар, балалар отыратын парта, стул, оның сыртында жаңа шағын орталыққа керекті жабдықтар соның барлығы қазіргі таңда жеткізілді. Облыс әкімінің орынбасары жаңа қуат ықшам ауданындағы дана жекеменшік мектебіне де бас сұқты. Бұл білім шаңырағы 2012 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Мұнда да 1 мен 4-ші сынып аралығындағы оқушылар кезекші сыныптарда білім алып жатыр. Шәкірттер азаннан кешке дейін мектеп ішінде болады. Жалпы 24 түрлі кружок пен секцияларға қатыса алады. Қосымша сабақтарды да ұстаздармен бірге пысықтап 4 мезгіл тамақтанады. Мұнда балаңызды оқытқыңыз келсе, жылына орташа есептегенде 600 мың теңге, яғни айына 50 мың теңгеден төлеп отыруыңыз тиіс. Ең бастысы ағылшын тілін тереңдету оқытады. Ал бүгінде сұранысқа сай жекеменшік мектеп жанынан тағы 300 орындық жапсар жай құрылысы жүріп жатыр. Қараша айында пайдалана бастаймыз дейді мекеме жауаптылары. Жаңа мектеп құрылысы 300 балаға арналған. Таңертеңнен кешке дейін оқытатын жаңа қосымша бұл ғимарат негізінен 5-ші сыныптан 9-ші сыныптың арасындағы балаларға. Балаларға ауылды жерде жақсы мектептің не екенін жаңа көрсету, сапалы мектептің не екенін көрсету, жаңағы білім саласында енді негізі мынандай көптеген жекеменшік мектептердің ақысын білесіздер, олардың бағасы өте жоғары. Және сондай емес жаңағы қол жетімді мектеп салсақ па деген енді негізі сондай оймен Алматы қаласының
ортасынан емес, енді осы ауылды жерден ашқан болатынбыз. Ал бұл Талғар қаласында орналасқан облыстық санаториялық үлгідегі мектеп-интернаты. 250 орынға шақталған оқу ғимараты мен жатақханасы бар. Жаз бойы мұнда да күрделі жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп, бүгінде 98%-ға аяқтап отыр. Нысанның қайта жаңғыруына облыс қоржынан 490 миллион теңге қаржы бөлінді. Оның сыртында тағы 69 миллион теңге қаржы материалдық-техникалық базаға жұмсалды. Айта кетерлігі, аталмыш мектепте ата-анасы немесе жақындары өкпе туберкулезімен ауырған 250 бала оқиды. Қазіргі шәкірттер тегіс қашықтықтан білім алып жатыр. Облыс әкімінің орынбасары мекеме жауаптыларына тез арада штаттық режимге көшуге сақадай сай болуды тапсырды. Бұл негізі 1965 жылы пайдалануға берілген, содан бері бірінші рет күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Осы биылғы жазда Нұр Шапағат құрылыс кәсіпорны жүргізді. Қазіргі кезде соңғы нүктелері қойылуда, жалпы мектеп-интернат дайын деп айтуға болады бүгінгі. Облыс әкімінің орынбасары барған жерде ұстаздарға онлайн оқытудың сапасына баса мән беруді, әрі кезекші сыныптарда сақтық шараларын барынша сақтауды тапсырды. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғанда да 6 мектеп жаңартылып жатыр. Жоғарыда аталған жұмыспен қамтудың жол картасы аясында қаржыландырылды. Үш білім шаңырағы күрделі жөндеуден өтуде, үшеуіне ағымдағы жөндеу, айналасын абаттандыру жоспарланған. Мердігерлер түрлі, мерзім мен сапасында да айырмашылықтары бар. Сенбіде сала жетекшісі Рустам Али тегіс көріп шықты. Бірқатар проблемаларды анықтады, түзеуге нұсқау берді. Абай атындағы номер 1-ші орта мектеп қаладағы ең үлкен білім ошақтарының бірі. Жаңа оқу жылы алдында күрделі жөндеу жұмыстары басталған. Демонтаж бен жарық желілерін ретке келтіру шаруасы бітіп тұрғанымен мердігерлер кестеден сәл кешігіп келеді. Негізгі себеп жұмысшы күшінің аздығы. Әкім орынбасары олқылықты ретке келтіріп, ширақ қимылдауларын талап етті. 46 адамбыз уже. Я қанша болу керек? 75 адам болу керек. 50%-ға жоқ қой. Қосылады. Осы бір-екі күнде осы аптаның аяғына қосамыз. Келесі аптаның қай күні біз келеміз? Жұма күндеріне ма? Уже ол кезде біздің жаңағы вентиляционный щиттарда бәрі де уже қосылады полностью. Қазір просто тесіктерін дайындап, олар жасап отыр. Мектеп 960 орынға лайықталған, екі ауысыммен 1700 оқушы білім алады. Пандемия жағдайына байланысты 700 балаға кезекші сыныптар жасақталған. Олар уақытша қаладағы номер 13 пен номер 18-ші мектептерде оқып жатыр. Оқу мекемесінің құрылысы келер жылдың ақпанында аяқталмақ. Биыл өткен айдағы номер 21-ші орта мектеп қазандығы табиғи газға қосылады. Күрделі жөндеумен бұл жұмыстар қатар атқарылуда. Жыл сайын қысқы маусымда білім ордасы 65 мың тонна сұйық отын тұтынатын. Сонда да ғимаратты жылыту біраз әбігер еді. Бұрын біз жаңағы сұйық отынмен жағатынбыз, оны үнемдейтінбіз, сондықтан кішкене жылу төмендеу болатын. Енді газ қосылғаннан кейін жылы болады деп ойлаймыз, өйткені газ бір тоқтаусыз жүргізіліп отырады. Ата-аналар ішінде, оқушылар ішінде мектебіміз жылы болады деген үміттеміз, қуаныштымыз. Күрделі жөндеуден өтіп жатқан нысан қарашада қолданысқа беріледі. 64-ші жылдан бері келе жатқан ғимарат толықтай жаңартылған. Жаңа кейіпке енетін мектеп 900 орындық. Қалаға қарасты Мойнақ ауылындағы мектеп те жаңартылуда. Шағын орталығымен қосқанда мұнда 200-ге жоқ бала тәрбиеленеді. Мектептің материалдық-техникалық базасы да жаңартылған. Жаңа парта, компьютер, құрал-жабдықтар әкелініп қойған. Әктеу сұрлау жұмыстары аяқталса, келер аптада орнатыла бастайды. Бұл мектепте жоспарға сай қарашада шәкірттер игілігіне беріледі. Нысанда жұмыстар 95% аяқталды мектептің іші. Бізде қалғаны сыртта жұмыстарымыз қалды. Асфальт төсеу, жаңағы спорт площадкалар. Енді осыны алдағы 10 күннің ішінде аяқтаймыз деп отырмыз. Рустам Али номер 19-ші мектепке де ат басын бұрды. Мағжан Жұмабаев есімімен аталатын оқу ордасында да ауқымды жұмыстар жоспарланған. Аумағында волейбол, баскетбол алаңы мен үлкен стадион салынды. Көгалдар төселіп, автоматтандырылған жарық шамдары орнатылып жатыр. Мұндағы шаруа тиянақты. Әкім орынбасары мердігерлер жұмысын оң бағалады. Жалпы бұл бағытта бақылау ұдайы болатынын жеткізді.
Камжат Мухаммеджан, Айдос Калиев, Жетсу арнасы, Талдықорған. Амандық Баталов ағамызға рахмет. Алматы облысы жылыту маусымын жылдағыдан ерте бастады. 42-тің соңы қазанның басы қалтыратып жіберіп еді. Жылу бірінші кезекте әлеуметтік нысандарға берілді. Артынша тұрғын үйлер қосылды. Айт-айтпа, жылудың аты жылу. Әр шаңыраққа береке кіріп, тұрғындар алғыс жаудырып жатыр. Әсіресе, бойынан жылу қашқан қарттар жағы дән риза. Ой, жылу беріп тұғы, қандай жақсы болды, рахатай. Тыным апайдың суықта тоңып, тынышы кеткеніне аптаға таяп қалды. 40 жылдан бері талдықорғандық. Бұйылға дейін күз мұндай суық болмады. Жеңіл күртешемен шауып жүретін біз дейді. Мен өмір бақи осы үйде қанша жыл болды тұрғаныма. Көрпе жамылмайтын, жын көрпе. Бейл енді сол көрпені шығаруыма тура келді. Суық, асобын кейін кездерде, кейін күндерде. Сонымен мынау бүгін үйіміз мынау жылып, жылу беріп, жадырап, көңіліміз көтеріліп кетті. Облыс әкиметіне көп-көп рахметімізді айтамын. Алматы облысында жылыту маусымына дайындық ерте көктемде басталған. Сәуірде құрал сайманын сайлаған жауаптылар кедергісіз өту үшін жұмыс барысын бақылайтын арнайы комиссия құрған болатын. Бүгін жұмыс тобы қаладағы барлық көпқабатты тұрғын үйлерді аралап, тексеріп шықты. Талдықорған қаласы бойынша өздеріңізге белгілі 753 көпқабатты тұрғын үйлеріміз бар. 753 үйдің 728-і орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылған, қалған 25-і ол жаңа қосалқы немесе өздерінің пештерімен жылытылады. Жылыту маусымына дайындық тек облыс орталығында ғана емес, 17 аудан мен 3 қалада да жүргізілді. Қазандықтар күрделі және ағымдағы жөндеуден өтті. Облыста жалпы 35 қазандық бар, оның 11-і табиғи газбен жұмыс істейді. Жыл соңына дейін тағы 4-і қосылады. Бұл өз кезегінде шығынды азайтады, жұмыс қуатын арттырады. Өткен жылы Көксу ауданындағы қазандықты табиғи газға ауыстырған болатынбыз. Нәтижесінде 230 миллион теңге бюджет қаржысы үнемделді. Бұның экологиялық пайдасы да бар, өздеріңіз білетіндей. Жалпы газдандыруды айтсам, өңірде 744 елді мекен болса, 474-нің табиғи газға мүмкіндігі бар. Жалпы газдандыру 56%-ды құрап отыр. Жыл соңына дейін 58%-ге жеткіземіз. Күн күрт суып, қатты отынға қажеттілік артты. Алдын ала болжам бойынша биылғы қыста облыс тұрғындары 1 миллион 340 мың тонна көмір тұтынады. Қазір оның 830,6 мың тоннасы дайын. Өңірде 100-ден аса тұйық жұмыс істеп жатыр, ал көмір бағасы... Көмірдің бағасы былтырғымен салыстырғанда тұрақты, өскен жоқ. Енді мына қымбат аудандар бар, бізде жаңағы темір жол жоқ аудандар, Сарқан. Сарқан, Тақсу аудандары, Еңбекші Қазақ ауданы, ол жерде енді көмірдің бағасы жүк машинелерімен тасымалданатындықтан ол жерде 18-19 мыңға дейін бара тоннасына. Биыл өңірде жылыту маусымына дайындалу өткізу кезең үшін облыс бюджетінен 15-9 миллиард теңге бөлінді. Ол бойынша 64 шақырым жылу, 13 шақырым электр желілері жөнделеді. Жалпы бұл бағыттағы шаруалардың тиісті деңгейде орындалуы Ләззат Тұрлашовтың ұдайы бақылауында. Облыс әкімінің бірінші орынбасары аптада жауаптылармен селекторлық жиын өткізді. Аудан қалалардың қысқа әзірлігін тағы бір пысықтап алды. Көмір тасып, қатты отынмен қамту шаруасын баяу атқарып жатқандарға ескерту жасады. Қарасай, Талғар аудандарының әкімдеріне жылыту маусымы басталғанға дейін блоктық модульдік қазандықтарды орнатуды, тұрғындармен көмірмен қамтамасыз етулерін қатаң бақылауға алу, көмір тапшылығы мен әлеуметтік шиеленісті болдырмау айтылған іс-шаралардың орындалуы қатаң бақылауға алуды тапсырамын. Камжат Мұхаммеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Тәтті науқан басталды. Жетісулық шаруалар қызылша жинап жатыр. Биылғы меже 500 мың тонна, 42 мың тонна аққан төндіру. Биыл алқаптары 2 мың гектарға ұлғайтылып, 16-да 1 мыңға жеткені мәлім. Биыл жаз жайсыздау болды, әйтсе де бұйырғаны шықты. Ысырапсыз жинап жатыр.
Куантарлық Ақсу мен Көксудағы қос сауыт маусымды сақадай сайғарсалып. Қабылдау пункттері аумағына тәтті түбір толассыз келіп жатыр. Алды қайнатыла бастады. Қызылша рентабелді дақыл, әрі облыста қолдау зор. Тиісінше жылма-жыл қызылша өсіретін шаруашылықтардың қатары көбейіп келеді. Шенгелділік диқандар да бет бұрған. Бұрын табыс көзі пияз еді. Қазір қызылша өсіруге ден қойғандары бар. Қуаңшылыққа қарамастан еңбектері ақталарына сенімді. Құрманжан Қасымжанұлы көріп қайтты. Көктем келгелі ерте тұрып, жай жатып, жаз бойы бел жазбаған диқандардың бірі Нұрмұхамет Етекбаев. Етекбаев шаруа қожалығы биыл 40 гектар алқапқа қант қызылшасын сепкен. Жаз жаңбырлы болмады, десе де өздері егіс басынан құдық қазып, судан тапшылық көрмеді. Енді міне диқанның күздегі мол өнімге көзі тойып, көңілі құлпырды. Өнім әр гектарына 300-350 центнерге дейін жетіп отыр. Қызылша өсіруді биыл тұңғыш рет қолға алған Етекбаев шаруа қожалығы міне мол өнім жинап отыр. Оның айғағы мына әр түп қызылшаны, мына мысалы бір түп қызылшаның салмағы 11-12 килограммға дейін жетеді. Тәтті түбір өсетін өзге аймақтарға қарағанда Шенгелді өңіріндегі басты ерекшелік жаз бойы 45 градустық аптап бір ай бойы сақталады екен. Бұл өнімнің толыққанды пісіп жетілуіне мол мүмкіндік береді дейді шаруалар. Тәтті түбірге мемлекеттен қолдау зор. Қылша ексеңіз тек тұқым мен өнім ғана емес, жанар жағармай, тыңайтқышпен суарар суына дейін субсидия аласыз. Небәрі 40 гектар алқаптан алған 130 тоннадай өнімді енді шаруашылық Көксу қант зауытына жөнелтпек. Мысалға завод 9 теңгеден алса, өкімет бірге бір қосып 10 теңге төлеп жатыр. Бұл енді әлемде бұндай практика басқа елде бар ма жоқ па білмеймін. Бірақ түсінген адамға өте үлкен көмек. Тұқымды да әлемнің ең жақсы өнім беретін тұқымдарын Франциядан алып кеп беріп жатыр. Оның да жаңағы 40%-ке субсидиясын аламыз. Ақшасын өнімді алып болғаннан кейін төлеп жатырмыз. Қапшағай өңірінің бас пиязы Жетісу жеріне ғана емес, ел ішіне танымал бірегей бренд. Ырысты өлкө Шенгелдідегі жуа шаруашылығымен айналысып жатқан диқанның бірі Данияр Абақов. 23 гектар алқаптан орташа 80 центнерден өнім жинап отыр. Ал қап-қап болып сардалада самсай тізіле жамбастап жатқан сансыз сарбас пиязға қарап, көңіл марқаяды. Шаруаның күтімін, күннің көзін сүйетін жерананың бел баласы бұл бас пияздар ауарайына өте бейімделгіш келеді. Қыс қатты болатын жылдары сыртындағы қабығы қабат-қабат болса, жайлы болатын жылдары сыртқы шапаны жұқалтан келеді екен. Ал биыл жуаның қабығы орташа, соған қарағанда қыстағы қарасуық тым қатты бола қоймас дейді шаруалар. Осыдан бірнеше жыл бұрын астың дәмін келтірер бас пияздың құны кеміп, 10 теңгеге жетпеді, тіпті қадыры кетіп қарастында қалған. Сонда диқандардың көңіліне қаяу түскені рас. Ал биыл егіс басынан ақ әр килограмын 40-45 теңгеден таласа тармаса сатып алып жатыр. Нарықта сұраныс жоғары. Сбыт проблема жоқ, Россия мен Алтын Орда алып отыр. Магнумға жібердік. Семей Өскеменге жіберіп отырмыз. Биыл бағасы жақсы болды. Сонда соңғы қалған гектарлар мен бітіріп складқа заготовка алайыз. Биыл Шенгелді өңіріндегі қант қызылшасы алқабы 867 гектарға жетсе, ал пияздың егіс көлемі 1500 гектардан асқан. Сәйкесінше Қапшағай өңірі жалпы көлемі 30000 тоннадан аса тәтті түбірмен 98000 тоннаға жете қабыл пияз жинауды жоспарлап отыр. Сұранысқа сай жуаның экспорттық әлеуеті де көтеріліп келеді дейді сала жауаптылары. Шенгелді суару аумағының өндіретін басты пиязы Алматы облысы, Алматы қаласының ірі сауда орындарын қамтып, сонымен қатар көршілес Ресей мемлекеті мен Польша мемлекетіне жеткізілуде. Биыл жазғы қуаңшылыққа қарамай мол өнім алған қапшағайлық диқандар келесі жылы әсіресе қант қызылшасының егіс көлемін барынша арттыруға ден қоямыз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Қазан берекелі де мерекелі ай. Алғашқы күні Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының қаулысымен қарттар күні деп жарияланған. Қаулысыз-ақ қартат ауылыны қазынаға балап, қадірлеп қастерлеу қанымызда бар. Әйтсе де, дәл осы күндері құрметтеріңізді айқын арттыра түссеңіздер. Нұр үстіне нұр болар еді. Әлемдік қауымдастық ұйғарымына сәйкес 1991 жылдан бері Қазанның алғашқы 10 күндігі елімізде қарттарды аялауға арналған. Бүгінде Қазақстанда 1,5 миллион қарт бар, оның 600-ден астамы жасы 100-ден асқандар. Қарттарды күте білетін халықпыз. Содан да болар Біріккен ұлттар ұйымының жас айырмашылығы шкаласында Қазақстан халқы қартайып бара жатқан елдердің қатарына жатады. Бүгінде қарттарымыз халық санының 8%-ға жуығын құрайды. 2050 жылы 14%-ға дейін өсуі мүмкін деп болжануда. Айта берсін, қазақ қартын қазынаға балаған баланы да көптеп туатын ел. Сондықтан табиғи тепе-теңдікті сақтай білген ұлтымыз ешқашан ұтылмасы анық. Ал қарттар күніне келсек, аясында сан игі сатқарылып жатыр. Бірі қайырымдылық шарасы. Бірінші қазан күні облыстық ардагерлер кеңесі ұйымдастыруымен Талдықорғандағы бірнеше әлеует әлжуаз қарияларға азық-түлік себеттері таратылды. Бірі Рабиля апайдың шаңырағына жеткізілді. Рабиля Нұрбекова жалғыз басты қария. Қосағынан айырылғалы мүмкіндігі шектеулі ұлын жалғыз бағат. Қиын қыстау кезеңде жағдайына алаңдаушылық білдірген жандарға алғысын айтып, батасын жаудырды. Рахмет жаным сендерге, бақытты болыңдар. Не деймін, өркендерің өссін. Үлкенді сыйлаған адам қор болмайды дейді ғой. Алла сендерге бақыттың төрін берсін жаным. Аман болыңдар. Рахмет, бәріңе разымын. Аталмыш шара ардагерлерді ардақтайық партиялық жобасының аясында ұйымдастырылып отыр. Игі іске Жас Отан жастар қанатының мүшелері тартылды. Бүгінде еріктілер 800 ардагерге қол ұшын созып үлгерген. Біздің облысымызда білесіздер жылда осы қарттар күнінің аясында барлық мекемелер, жеке кәсіпкерлер, барлығы осы нелерді қарттарды өздерінің әрбір мекеме өзінің жаңа мекемесінен зейнеткерлікке шыққан азаматтарымыз деп тауып, қал жағдайын біліп, мүмкін болса көмегін көрсетіп, қол үшін созып, сондай қамқорлықтар жасап атады. Мұны қызмет істеген, жасаған біраз адамдарға Нұр Отанның өзі, Нұр Отанның жас қанат, жастар қанаты менен, жас Нұр Отандықтары менен, облыстық ардагерлер ұйымының меморандум бар ортасында жасалынған. Соның несінде көп волонтерлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар аға буын өкілдеріне мемлекет тарапынан да көмек көрсетілуде. Мәселен, жыл сайынғы санаториялық курорттық емделуге облыстық бюджеттен 557 миллион теңге бөлінген. Бұл соммаға 6665 қартқа жолдама алып беру жоспарланды. Бүгінде 5000 адамға тегін жолдама табысталған. Біздің Алматы облысында 668 әлеуметтік жұмысшы бар. Ол жаңа қарттарға қызметтерін көрсетеді. Оның түрлері көп. Мысал айтқанда жаңағы ауласына су әкеп беру, үйінің пешін жағу, отын бұтап беру, азық түлік, және болса шаруа заттарын сатып алып кеп беру, сондай жұмыстарды атқарады жұмысшыларымыз. Бүгінде Алматы облысында 227 мың зейнеткер тұрады. Оның 430-дан астамы Текелі және Қапшағай қаласындағы әлеуметтік көмек көрсету орталықтарының қамқорлығында. Мадина Несіпбек, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Игі бастама Талдықорғанда өмірден өткен көзі тірісінде елге жерге еңбегі сіңген ардагерлер мен Жетісудың беделді белді қарттарына ескерткіш тақталар орнатылып жатыр. Аптада тағзым белгілері мемлекет және қоғам қайраткерлері Жәдігер Шайкин, Сатыбалды Иман Әліпұлы және Көбес Ақылбайұлы, сондай-ақ еңбек ардагері көпбалалы ана Тұрар Бостанқызы тұрған үйлердің қабырғасын әлін. Бұл жастықтар ел тарихын, алғашын етені займаңыз. Ақсақалдардан шығып та, қала әкімі Қалмұжан Әбдірайымов қолдау танытты. Ол күнде қала бойынша 10 шақырақта әлінді. Міне, қуаныштарыңыз құтты болсын. Мына біздің көбекеңнің еңбегін елеп ескеріп, мінекей бірнеше жылдан кейіннен осындай тақтайша қойылып жатыр. Рахмет айтамыз мінекей осы қалалық әкімшілікке, рахмет айтамыз ардагерлер ұйымына. Енді елеп ескеріп жатыр ғой еңбегін енді. Өзі де бүгін бірауына пісіп жатқан шығар. Сол енді біз бала шағамыз үшін өте қуаныштымыз. Осындай біздер үшін бұл той.
Сөз соңында және бір жаңалық. Жаркенттік Сейітбек Жетпісбаев пен Тимур Мәсімов мал іздеп жүріп, өзен арнасынан көне Құран кітаптар тауып алыпты. Салафан қапқа салынып, сыртынан скотч пен су кірместей әбден оралған қасиетті кітаптар өзен арнасымен ағып келіп, жағаға шығып қалыпты. Шекара шебінде тұратын қос азамат Құранды арғы беттегі саясаттан ыққан ағайындар не де болса елге жетсін деп ағызып жіберді ме деген ойда. Құран кітапты жыртып, аяққа таптап өртеуге болмайды. Қақарына ұшырайсыз. Оны тек жанаяғы баспайтын жерге қойып, немесе бейітке көму ләзім. Бұл қасиетті кітаптарды ауыл азаматтары өзен жағасынан тауып алған. Ленің бойында бір салафанға оралған дүние жатыр екен. Бұл не екен деп ашып қарасам, ішінде Құран бар екен. Сол Құранды алып кегеміз, бауырымыз екеміз. Кітап су болып кеткен. Уже ештеніп кетті кітаптың бәрі. Парақтар ашылмайды, өзіңіз көргендей. Парақтар кептіру керек, ақырын-ақырын кептіріп жатырмыз. Ескі кітап өртенген, арты қарайып күйген, бірақ ішіндегі жазуына еш сақын келмеген. Тіпті сияста кетпепті. Әр сөзі тайға таңба басқандай анық сақталған. Ол өзенде қанша уақыт бойы ағып келгені және қанша уақыт бойы жатқаны белгісіз. Соған қарамастан кітаптың парағы жыртылмаған. Мына Іле өзені бізден алыс емес. Бір 5 шақырым жер, енді мынау Қытай жақтан ағып келген дүние, оны бір мұсылман бауымыз амалын жонын лақтырған болу керек бұны. Осы 1-2 жыл болды Қытайларға, мешіттермен алысып атқанда, мұсылмандарға зорлық көрсетіп анау, жаңағы Қытай. Сон енді бір мұсылман лақтырды ғой енді бұны суға, амалын жонын. Әйтсе оны басқа бір орыс Қытайын лақтырмайды, ол жаңағы бір өте мұқтаж болған, қыжалат болған адам біреудің қолына кетпесін, жерде тапаланып қалмасын деп, жаңағы орап, сол Іле өзеніне тастаған болу керек. Содан міне біз тауып алып оны. Сейітбек Жетпісбаев пен Тимур Мәсімов Құран кітапты ауыл мешітіне сыйға тартуды жөн көрді. Діни кітап ауыл аймағынан табылғандықтан осы ауылда қалады. Көремін, оқимын деушілер болса, ауыл мешітіне келе алады дейді азаматтар. Бұл кітаптар бізде бар. Бар. Ал енді менің айтатұғыным, мына кітапты енді мен ашып не қылғам жоқ, жабысып тұр екен. Бұл кітапты енді біз, мен өзім көргім жоқ. Үлкен имамдар не қыламыз, біз соны алып кетеміз, біз сөйтеміз, мынаны кептіріп, ішіне тексерейік десе, мен мешітімде тұр, мен үлкен имамдар мен хабарласам, өзімнің аудандық имамдарым менен, үлкен ұстаздарымыз не дейді екен, соның бәрін оғып, бәрін біліп, сөйінгі мына алып келген балаларға Алланың рахметі болсын, далаға тыстамай алып келіп, өшерге бізге мешке алып келгеніне. Айта кетейік, өзен жағасынан табылған үш кітап Сауд Арабиясы діни басқармасының рұқсатымен және түрік баспасынан басылып шыққаны көрсетілген. Жалпы бұл кітаптар дұрыс бағытта, яғни Құранды дұрыс тап оқу ережесі жазылған дейді діни қызметкерлер. Елдана Серікбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Дүниеде мың кемістік, бір жетістік бар. Қайсына бет алсаң, соған барасың деген екен бір ғұлама. Әрқашан жақсылыққа құштар болайық. Жексенбіде жүздескенше.